Хаби Алонсо қазіргі таңда бұл қандай бір миссиямен келіп жатыр? Көп нәрсе хейт жазалар ғой енді көрермендер. Әрбір линияда, әрбір сызықта қазіргі таңда Хаби Алонсода минимум бір мәселе бар. Тренд Хаби Алонсоға келмеу қалу деген қаупі бар. Кім айтты ғой? Тони Кросс негізі. Маған бір заменаны таба алған жоқ Реал. Барсамен ойнау керек қой. Бұл бірінші экзамен сол болады. Бұл тек қана химияны таба ала ма? Өз футболын қоя ала ма? Және осы футболшыларға керек схеманы қоя ала ма? Қараша айында Барсамен кездесіп қалшы, жеңіліп қалшы, қайтадан қысым басталады. Қайтадан айтады, мынау қоя алмады футболды, Хаби Алонсо келмейді, Анчелоттиді қайтарында деген. Жахан енді ала алмайды, Жахан, иә? Ол 30-да. Жарайды, қосылып жарайды. Ау! Қараңдар. Армысыздар, достар. Бүгін біз студиямызға Реал Мадрид командасының жағдайы жайлы сөз қозғайтын боламыз. Хаби Алонсо бір ай көлемінде бұл клубпен жұмыс жасауда және Реал Мадридті биылғы маусымда чемпиондыққа жеткізе ала ма? Ең бастысы Барселонаны Испанияда ұтқыза ала ма деген көкейде бірнеше сауалдар бар. Енді әдеттегідей біз бүгінгі шығарылымызды менің әріптестеріммен бірге бастаймыз. Әдеттегідей жанымда, оң қанатымда біздің сарапшы, дивандағы экспертіміз Нұрген Мырзағалиев және Дидар Қадыров. Қош келдіңіздер. Деп бастаймыз да? Қалайсыздар? Жақсы барлығы. Көп болды, сені осылай үшеу болып шығарымды шығармағалы. Жалпы көрермендер сұрап жатыр екен. Енді жалпы Реал Мадридтан бастап жатырмыз. Клубтар арасындағы әлем чемпионатынан кейінгі болған жағдай ғой. Енді дәл қазіргі біздің шығарып отырған шығарылымыз. Кеше енді Реал PSG-ға 0-4 жеңілді. Енді қазір Алонсо келе салып, фундаментін қалап жатыр ғой. Әлі қабырғасын тұрғызған жоқ, ол процесте деп ойлаймын. Әзірше Ла Лиганың басталуына әлі уақыт бар ғой, жалпы. Бірақ өзгерістер бірден көзге түседі. Енді соңғы ойынды алмасақ, соңғы ойынның результатын алмасақ, оған дейінгі ойындарда жалпы жақсы результаттар болды. Себебі жақсы командалармен кездесті. Дортмунд Боруссия бар, Ювентус бар. Жалпы өзгерістер бар, сол туралы қазір нақтылап айта өтеміз. Бұдан бөлек мүмкін тағда трансферлер болып қалуы мүмкін, себебі соңғы ойын көрсеткендей Реалға әлі де жаңада қорғаушылар керек. Қорғаушылар керек. Барлығын енді толыққанды қазір студиямызда айтатын боламыз. Жалпы Дидар аға, Хаби Алонсоның келуі Реалға ең басты қандай өзгерістер алып келді? Карло Анчелотти кеткен соң енді түсінікті ғой. Енді түсінікті, оларға сондай структурный бапкер керек болды. Ол баяғыда керемет жұмысты атқарып, енді Испанияға келіп жатыр. Ол да түсінікті, басқа бір еркін агенттер жоқ қой. Бапкерлердің ортасында кім бар басқа? Несі бар? Қазіргі таңда прессинг Реалда. Оны көріп тұрмыз. Екіншіде Винисиус пен Родриганың позицияларын өзгертті. Кішкене Белгин басқа бір рөлде ойнап жатыр. Арда Гюлер, сен де оны студия басталмас бұрын айтып кеттің өзің. Чуамини, қазіргі таңда қалай айттың оны? Испанияда да жазып жатыр да, опорник емес, қазіргі таңда бұл хаб сияқты болып шықты. Ол темп ұстайтын ойыншы. Осы Реалдағы. Бір орталық қорғаушы керек. Білмеймін. Онсыз болмайды, Рюдигер. Кешегі ойыннан кейін енді көп нәрсе хейт жазалар ғой енді көрермендер. Орталық қорғаушы жетіспейді деген сияқты. Трансферлер, қандай трансферлер болуы мүмкін негізі? Әлі маусым басталған жоқ, Испания чемпионаты, трансфер келесі ашық әлі. Кім айтты ғой? Тони Кросс негізі. Маған бір заменаны таба алған жоқ Реал. Мен сияқты ойыншыны. Ол айтып атқан жоқ, мен бір керемет футболшым. Ол да түсінікті ғой негізі. Бірақ сондай функцияны атқарады. 40-50 метрге пас бере алатын, диагональды бере алатын ойыншы жоқты жетіспейді қазір. Жалпы Хаби Алонсоның командаларында сондай ойыншылар маңызды ғой, сол баярда алатын болсақ, Ливеркузен Джака Грин, Джака болды. Соны төменнен ойын жүргізетін, темпті беріп отыратын. Кей кезде топ ұстау керек деген сияқты, кей бізде алға қарай өрбіту керек, соққы жасай алатын сондай ойыншылар керек. Мен мысалға конкретно сол позицияны алатын болсақ, ортадағы тіреуші, жартылай қорғаушы, жаңа ялмасы глубинный плеймейкер дейді ғой. Мысалы мен байқағаным, ол рөлді Беллингем атқару мүмкін. Сондай негізінде жалпы испандық басылымдарда жазып жатыр.
қазір Беллингемнің рөлі күрт өзгеретін сияқты. Енді Анчелотти кезінде ол көбінесе шабуылға қатысатын ойыншы болды, кей кездері шабуыл суып кетіп жүрді. Иә. Наконечник болып жүрді. Ал қазір оны енді интеллектісі жоғары, ойынды оқи білетін, ойынды өрбете білетін ойыншы. Егер де қазір трансферлік терезе кезінде ондай ойыншы табылмаса, сол Беллингемді төменірек түсіру мүмкін. Сол мен үшін қызық болып тұр да. Хаби Алонсо қазіргі таңда бұл қандай бір миссиямен келіп жатыр. Ол адаптивный бапкер ма? Осы футболшыларды алып, оларға бір схеманы трансформировать етіп, бір сондай схеманы таба ма? Әлде жаңа бір новичоктарды алып алып бүкіл Реалдың ойынын өзгерте ма? Мен ойымша қазіргі көбінесе жаңа клубтар арасында әлем чемпионаты керек емес деп пікір айтып жатыр ғой. Бұл дүние Хаби Алонсоға керек негізінде. Себебі қазір мына ойындарды көріп, осындай деңгейдегі ойыншылар, осы деңгейде қарсыластармен көріп, Реалдың есін баға беріп құрамына. Әр жерде уақыт бар ғой. Тамыз айының соңына дейін ойыншы алуға болады. Қазір мысалға қай жерде байқайды ол, қай жерде ойыншылар жетіспей тұрған, мысалға орталық қорғаушы жетіспеуі мүмкін, Милитаоға шанс берген жоқ, әлде ол дайын емес па? Жарғаттан кейін шығып жатыр ғой қазіргі таңда. Кеше ғана шықты ғой Пари Сен-Жерменге қарсы. Мысалы енді оң қапталда алаңдайтын ешнәрсе жоқ. Карвахаль оралды. Трент, Арнольд өте керемет ойнайды. Енді орталық қорғаушыларға керек, дәл алатын ойыншылар болса. Енді Бормуттан келген Хейсон қалай сіздерге? Жүрегім ауырады. Ювентустың ғой бұрынғы. Ювентус соны қайтадан басталды. 15 миллионға Бормутқа бағаламай несінде жүрген жастар командасында жүрген ойыншы ғой. Жастарда жүр. Оны бағаламай алды сатып жіберді Англияға. Англиядан оны Реал алып алды. Жоғары темпке дайын Хьюстон. Интеллект жоғары. Пастар. Ернұс, сен де айттың ғой осы туралы. 40-50 метрге ол шабуылды бастай алады. Сондай қорғаушы Реалда болған жоқ. Ақырғы уақытта қанша бір 2 жылды, 3 жылды алсақ. Чуамени туралы айтпай қойшы. Рауль Асенсио сондай пастарды істей алмайды. Түсінікті кім тағы бар? Рюдигер. Кешені көріп, Пари Сен-Жерменге жақсы. Кешегі. Анау защитадағысы бар ғой, баланың қателігі. Рюдигерге түсінікті, осы маусымнан кейін кім Энцо Мареска айтты ғой, Еуропалық клубтар 50 ойыннан өткізіп жатыр да маусымда. Ол тым көп. Беллингем. Осы туралы Маркада жазды. Ол былтырғы маусыммен салыстырғанда осы маусымда, осы турнирде 20-30 метрге төмен ойнап жатыр да. Ол уже бір шабуылдайтын жартылай қорғаушы емес. Ол 8-ші позицияда ойнайды. Восьмерканы айтасың. Дұрыс айтасыздар. Байерда ол 3 қорғаушымен ойнады. Мүмкін ол вынужденный мера дейді ғой, енді мүмкін қарамағында андай қатты қорғаушылар ең басында келген кезде Тапсобалар, Талар мүмкін мұндай қатты мықты қорғаушы болмағанша, сол себепті ол мәжбүрлі түрде 3 қорғаушымен ойнауға тура келген шығар деп ойладым да мен. Мына турнир басталған кезде, клубтар арасында әлем чемпионаты басталған кезде ол да солай бастады. Әсіресе мына Ювентуспен ойнаған кезде мүмкін Ювентуске подстраивать етіп, шамалы Ювентусте 3 қорғаушымен ойнайды. Олар да 3 қорғаушымен шықты, бірақ үшінші ортадағы қорғаушы жаңа Дидар айтып отқандай Чуамени кей кездері ортаға қысып, кей кездері артқа қарай айтып деген сияқты жаңағы 3 қорғаушы жасап жүрді. Бірақ содан кейін барып ол қалған матчтарда Боруссиямен, кеше кіммен ПСЖ-мен ойнаған кезде 2 қорғаушыға көшеді. Ол енді түсінікті, ол қазір эксперимент жасайды, баланс іздейді. Егер де мен ойлаймын, осы ПСЖ-мен ойнаған кейін ол түсінген болар, пока ерте әлі Реалға 2 қорғаушымен ертелеу әлі ойнау. Тағы да не байқадым? Прессинг өзгерді. Қазір мысалы көрсетіп өтірейміз мен сіздерге. Өкінішке орай біздер видеосын пайдалана алмаймыз. Өкінішке орай сол себепті прессингке қатысты мындай дүние дайындадық. Мынау Ювентуспен ойнаған сол ойын. Бұрын егерде Анчелоттидің Реалы алаңның ортасында қарсылатын болса, қарсыласты қазіргі таңда олар қарсыласты тығырыққа тіреп, олардың айып алаңына барып прессинг жасайтын болған. Мысалы, мына моментте 4-ші минуттағы 5-ші минуттағы момент эпизод Ювентусты доп тартып алатын жерде. Мына жерде кімге Илмазға доп келеді, Илмаздан кадрының сыртында қалып қалған бір ойыншы бар. Дәл осылай олар Ювентусты бірнеше рет ұстайды прессингтің арқасында. Қайталап айтады. Мына Фран Гарсия, Беллингем,
тек міне Винисиус шығар шамалы сәл ерініп тұрған прессингке баруға. Қалған жігіттердің барлығы прессингте жақсы жұмыс жасап жатыр. Арда Гюлерім бар, мына жерде Трентім бар, барлығы жұмыс жасап тұр. Осында прессинг бар, ол қойылған. Бірақ қайталап айтып өтем, мына жігіттердің орнына қарапайым қара жұмыс жасап үйреніп қалған жігіттердің орнына егерде Мбаппе, Винисиус барлық жұлдыздар бір уақыт алаңға шыққан кезде олардың прессингсіз жүрмей қалады. Себебі ПСЖ-мен ойында дәл солай болып қалды. Сонда біреу кете ме? Кетуі қажет. Жоқ, ол мен ойлаймын ешқайсы кетпейді, себебі бұл жерде тек қана ойынға қатысты емес, бұлардың жаңа нелері маңыздылығы басқа жағынан да жаңа пиар жағынан бар, иә, мысалы Реал мен Винисиуспен қазіргі таңда Бразилияның үздік ойыншыларының бірі, мүмкін үздік ойыншы шығар, ең үздік ойыншы шығар Бразилия Винисиус, иә. Мбаппе бар, бұлар жаңа ғана Реалның өмір бойы сондай ойыншыларды алып құрамына енгізген ғой. Оларға тек қана ойын жағы емес, тек қана трофейлер емес, оларға пиар жағы да керек. Ол да түсінікті ғой. Негізі осындай дилемма кімде? Анчелоттиде да болды ғой. Беллингем, Мбаппе, Винисиусты үшеуін шығарсам, ертең қалай ойнаймын? Қалай Реал ойнайды? Енді Хаби Алонсо үшін екі латераль керегі. Жақсы, оң қапталда қазіргі таңда Трент Александр-Арнольд бар. Сол қапталда Фран Гарсия. Меніңше бірінші болсын Хьюсеннен басқа латераль табу керек оларға. Одан кейін мүмкін олар ортаға тағы бір ойыншыны сатып алатын сияқты. Мүмкін Чуаменидің орнына, мүмкін бір тағы Беллингемнің орнына бір замена сияқты реттеп сондайды. Трент туралы жақсы айтып кетті, мен қазір есіме түсіп отыр. Осы ойындарды қараған кезде клубтар арасында әлем чемпионатын Трент деген бәріміз Ливерпульдің сапындағы ойындарын білеміз ғой. Оның жаңағы передачаларын, пастарын, әуелетіп беретін пастарын бәрін білеміз. Осы Реалда да ол сонда қолданды. Қазір алдарыңызда сол Тренттің пастар схемасы шығады. Сонда осы соңғы 5 ойында қатысқан 4 ойын ба, 5 ойын ба, сонда Тренттің өте көп пас шығаратын көрініп тұр. Егер де мына кімді Дин Хьюсенді алсақ, басқа ойыншыларды алсақ, Чумени, олар көбінесе жақын тұрған ойыншыларға ойнайтын болса, пас беріп, ал Трент көбінесе әуелетіп пастарды, диагональдарды көп шығаратын болды. Оны картадан көресіздер, Трент пас карталарын. Бұдан бөлек Трент Хаби Алонсоға келмеу қалу деген қаупі бар. Неге? Себебі Трент қорғану өлмейді. Ол да Ливерпульде да басты проблемасы сол болды ғой. Қаншама опцияны бере алады сізге Трент. Қапталмен өте алады, кросс жасап мүмкін ортаға өтіп, Вальвердің орнына мүмкін бір сол зонаны жабып, бірақ қорғаныста бір ойында. Один в один. Осал, ол өте осал. Сол себепті екі қорғаушымен ойнайтын болса, мысалы Хьюсен болсын, Рюдигер болсын и Трент болсын. 100%. Қазіргі таңда Трентті алған соң Рауль Асенсионың орнына бір топ қорғаушы керек. Жоқ, плюс гибкий қорғаушы керек. Қорғаушыны алмаса да, мысалға Рюдигерді алса, қалсын дейкі Рюдигер старт составта, негізгі құрамда. Бірақ Рюдигерге айту керек, сен Тренттің артындағы бүкіл бәрін косяктарын бәрін тазартасың. Тазарта алмайды сақтаған. Мәселе болмай тұр ма Рюдигерде? Травмасы негізі. Жоқ, травмасы емес, жүрекпен бе бірдеген сондай. Порок сердца, солай айталады да. Білмеймін, болмаса Трент Рюдигер болмаса, Милитау болсын, бабына еніп жатса мүмкін, бірақ сол мәселе болады. В любом случае проблема болады. Тренттің артындағы зонаны жабу, Тренттің жаңағы минустарын маскировка жасау, ол басты мәселелердің бірі болады. Былай алсақ, негізі әрбір линияда, әрбір сызықта қазіргі таңда Хаби Алонсода минимум бір мәселе бар. Қорғанысты алсақ, мына жақта ортада кім ойнайды, қапталда кім ойнайды жақсы. Жартылай қорғанысты алсақ, примерно не істейміз, Арда Гюлердің позицияны өзгертіп жатыр, Джуд Беллингем төмен ойнап жатыр, шабуылда Винисиус, Родриго, Мбаппе, шөн қайда қоямыз, кім ойнайды, қай жерде шығады, примерно бір-бірімен химияны таба ала ма, таба алмай ма? Көп сұрақ, негізі бір айдың ішінде ешқандай мәселе шешілмейді ғой бәрібір Хаби Алонсоның. Чемпионатқа дейін үлгере ма, негізі осы бір жағдайларды реттеп, мысалға. Енді тағы бір ақпарат естідім, Эндрик кеткелі жатыр дейді. АПЛ-ға кетуі мүмкін дейді. Қайда?
Арсеналға баруы мүмкін деген сияқты ақпараттар бар. Болмаса Ювентуске кетсең ба? Бізге Родригоны бере салыңыз болды. Бұл жетеді. Реалдан Қалай ойлайсыздар енді? Шешіп үлгере ма чемпионатқа дейін августтың тамыз айының аяғына дейін қанша әлі? Бір ай ол менің ойымша Хаби Алонсо үшін ең басты экзамен қашан басталады? Чемпионат басталған ба? Иә, жоқ күзде емес. Енді. Көктемде. Плей-оффта Реал 100% плей-оффқа шығады ғой. Чемпиондар лигасы. Сонда бірдеңе көрсете ала ма? Болды. Негізі былай ғой, мына құраммен негізі ойынды қоймай Лиганесті, Алавесті жеңуге болады. Жоқ, бұған дейін енді бұл жаңа плей-офф кезеңіне дейін чемпиондар лигасында олар әлі Барсамен ойнау керек қой. Бұл бірінші экзамен сол болады. Бүкіл әлем қарап баға береді ғой, дұрыс па? Қолыңыз айтшы. Шынымен де енді бүкіл әлем Бірінші экзамен Барсамен болады. Иә, бірінші экзамен Барсамен болады. Тіпті чемпиондар лигасын тобын алмай ақ қояйықшы. Оны білмейміз ғой біздер қалай жеребе қалай болады. Осал команда түсіп қалуы мүмкін ғой. Жоқ, бір топ түседі ғой. Болады бір топ болсын. Бірақ барлығы бүкіл әлем, бүкіл Испания фанаттары, барлығы журналистер, барлығы Барсамен бірінші кездескен кезде, сол кезде барлығы баға береді. Ең бірінші бағаны сол кезде. Amma PSG-дан кейін баға беруге болмайды ма? Жоқ, әлі ерте. Неге? PSG-мен неге баға береді? Бұл себебі біріншіден маңыздылығы өте аса жоғары турнир емес. Екіншіден бір ай ғана өтті, ол жаңа фундаментін құйып, жаңа енді бітіріп жатқан оған, цементті қатып енді үстіне тас қалау керек. Ол тасты сол шамалы ортасына дейін көтерсе, Цемент дайын ба өзі? Дәлді. Жоқ, енді схеманы өзгертуін, прессинг жасау, үйрету деген сияқты цементтің дайын болғанымен теңестірейік. Білмеймін, мен мынадан кейін енді айта алмаймын. Мына тренд 20 ма 30 метрда тұрға анадан. Әрі қарай мына турнирден кейін анализ болады. Бір апта, 2 апта бүкіл тренерский штабымен, аналитикмен отырып, жаңағы мозговой штурм болады. Жоқ, бізде қайтадан тек қана сұрақтар туындап жатыр да. Байерді қалай ойнаған Хаби Алонсо? Оның Байер қалай ойнаған? Байер бірінші кезекте батл футбол ойнады, вертикалды футбол ойнады. Латеральдар өте маңызды болды. Латеральдар Интер сияқты болды ғой. Интер Демарка мен Дюмфрис болса, мына жақта Гримальда мен, оң жақта Фримпонг болды. Екінші кезекте Байерда міндетті түрде ортада жаңағы кім болды? Гранит Джака болды, ойын жүргізетін. Және еркін суретші ретінде Виртс болды. Қазір енді Виртстің рөлін кім атқара алады білмеймін мен. Веничиус ол рөлді атқара алмайды. Негізінде ол рөлге келетін кім ғой? Беллингем ғой. Бірақ Беллингемді төменірек түсіретін болсаң, онда алда басқа біреу болу керек. Арда Гюлер болып қалар мүмкін. Именно Виртстің стилінде ойнайтын. Иә. Сосын Байердің басты қасиеттерінің бірі сол қойылған прессинг болды. Яғни әр ойыншы нақты біледі, қай уақытта кім қаяққа жүгіру керек, қай уақытта кімге отбор жасау керек. Сол басты фишкалары болды дейді ғой, Байердің басқа команданың ерекшелігі сол прессинг поставленный болды. Содан олар қарсыластарды жоғары күтіп алады, қарсылас команданың аяқ алаңында, болмаса төменнен күтіп алады. Төменнен күтіп алса, ортадан күтіп алса, олар жаңа вертикальды атакалар тез жасайды, вылетать етеді жаңа. Шамалы Интерге ұқсас, бірақ өзгешеліктер бар. Интерда енді 2 шабуылшымен ойнаса, ал Байерда 1 шабуылшымен ойнап жүрді. Патрик Шик бар, одан бар жаңағы кім бар? Африкандық Бонифейс болды. Бірақ бір зат ұмытпау керек. Бұл Байермен бұл ойынға Хаби Алонсо бірнеше жыл бойы келді. Ол бір жылда ғана қойып қойған жоқ ол футболды. Қанша маусым жұмыс жасады ол? 2 жарым. Пожалуйста. Реал Соседаттан келген соң, негізі қашан қаңтарда келді ма? Солай, в общем, Байер 10-шы позицияда ма, 15-ші позицияда жүргенде, сол кезде алып шықты Хаби Алонсо. Өз футболын қойып, қысқа бір периодте бәріміз жұмыс атқарды. 2-ші маусымда чемпиондыққа жеткізді Байерді. Леверкузен болып шықты ойында. Бұл жерде енді Байер мен Реалдың бір айырмашылығы, Байерде ондай қысым болған жоқ. Сен Реалмен мысалға календарь енді білмеймін қалай күнтізбе болатын. Сен қараша айында Барсамен кездесіп қалшы, жеңіліп қалшы, қайттан қысым басталады. Қайттан айтады, мынау қоя алмады футболды, Хаби Алонсо келмейді, Анчелоттиді қайтарында деген әңгімелер басталып кетуі мүмкін. Сол кезде Реалдың басшылары қалай реакция береді?
Анчелотти кім Хаби Алонсо өзі қандай реакция береді, соған байланысты болады да барлығы. Бұл жерде енді қысым басқаша болады, мүлде басқаша қысым болады, мүлде басқаша ойыншылар деңгейі, имиджевый история көп та бұл жерде Реалда негізі. Білмеймін енді, негізінде әр бапкерге жалпы 3 жыл уақыт беру керек қой. Бірінші жыл келеді, командамен танысады, фундаментін қаяды, екінші жыл қабырғасын қаяды, үшінші жылы төбесін. Реалда саған ешкім сондай соншама уақытты бермейді. Ең бастысы Карло Анчелотти сияқты бапкерлердің уақыты кетті, менің ойымша. Жозе Мауриньо сияқты бұрын ойыншылармен керемет жұмыс, сондай қарым-қатынаста болған бапкерлердің уақыты кетті. Қазіргі таңда Пеп Гвардиоланың да уақыты кетіп жатыр ғой. Ол да өзі түсініп жатыр. Ол қазір Манчестер Сити сол туралы айтып жатыр. Біз осы перестройканы тым кеш бастадық. Өйткені интенсивно және темпті ұстай алмайды Манчестер Сити. Реалда да дәл сондай мәселе. Олар темпті ұстай алмайды. Ертең Пари Сен-Жермен келгенде Барселона болсын, басқа бір сондай командалар, Ливерпуль, Арсенал сияқты, соны біз былтырғы маусымда көрдік. Және осы клубный чемпионатта көрдік қой. Екінші енді көрсете өтейін, енді мен жаңа байқаған құрылымы команданың тағы да қайталап өтейін, мына жерде Вальверде, кімнің қасында Беллингем, Арда Гюлер төмен ойнап жатыр. Мына жаңа Чуаменидің орталық жартылай қорғаушы позициясынан ортаға түсіп топ қабылдайын деп жатқан реті, және де кімнің екі латеральдың позициялары. Бұлар енді міндетті түрде бұлар ойыншылардың позициясы жоғары болады, әрдайым жоғары болады. Және де қос шабуылшы, енді Винисиусты таза шабуылшы қылып қоя алмайсың, себебі оны әрдайым сол қапталға тартады. Ол Винисиусқа сол жақтан ойнау оңай. Былтыр қалай болды? Реалдың схемасы. Схемасы ма? Былай, любой матчты алсақ, примерно расстановкасына қарасаң 4-3-3. 100%. Сондай. 100%, е. Мына жерде үштік, ана жақта Винисиус, Родриго, Мбаппе, білмеймін. Басқа біреу шықса да, но схемасы дәл солай қалған. Дәл солай қалған ғой. Қазіргі таңда плюс Арда Гюлер қай жақта жүр? Кейін сосын жаңа Хаби Алонсо мүмкін эксперимент жасап көрейін деп екі қорғаушыға көшті. Ақыр соңында сол екі қорғаушымен ойнап ПСЖ-ға жеңілді. Бұл жерде қанша гол жібергені маңызды емес. Бұл жерде ПСЖ-ның деңгейіндегі қасысқа келген кезде Хаби Алонсоның жасаған, осы бір айдың ішінде жасаған дүниелері орындалмайды екен деген сияқты пікірге не келдік та, қорытындыға келдік та. Әлі ерте. Мұндай қарсыласқа қарсы ойнау. Сол себепті айтып тұрмын ғой, бар болғаны фундаменті қаланды, әлі қабырғасын тұрғызу керек, қайда әлі жұмыс жеткілікті менің ойымша. Бірақ объем бар десең. Расында ғой, Реалды алсаң, сен 10 матчында Алавесті жеңсең де, саған ертең ештеңе айтпайды да. Өйткені Реал үшін болды. Алавес қой енді. Сен ертең Барсаны жең. Барсамен қалай ойнайтын, осын 5-3-2, немесе 4-2-3-1. Сондай расстановкамен ойнау. Болуы мүмкін е сондай. Мына жас балдарға қатысты ойнатып жатқан. Айтайықшы, сол жастарды айтайықшы. Екі Гарсия бар. Жаңа бүкіл әлем жазып жатыр, бүкіл журналистер жазып жатыр. Молодец, Хаби Алонсо, жастардың академиясына не беріп жатыр? Көңіл бөліп жатыр. Шанс беріп жатыр деген. Бірақ бұл мындай дүние ғой. Ол эксперимент бірінші серьезный жаңағы жеңіліске дейін. Мысалы ПСЖ қазір сол триггер болуы мүмкін, оған айту мүмкін, үстіге басшылар қоя қой мынаны, қаяқта Гарсия. Мбаппе отырған 100 миллион тұратын, 200 миллион тұратын Мбаппе отырған. Хаби Алонсоға сондай шабуылшы керек болады. Ұзын бойлы жақсы. Екінші қабаттан жақсы таласа алатын сондай. Гонсало Гарсия 1.85 м, академиядан келген, оны басқа бір Реалдың аңызы Арбело атын кетті. Сол бапкер болды ғой. Ол туралы Гонсало Гарсияны былай Хаби Алонсоға бере салды ғой. Жастардан дайын. Мен балапаным 20-дағы жігіт керемет секіре алады. Рекордтарды. 21-де 2004 жылғы. База жоқ. Әдемі ғой. Енді сен де шабыл. Әлде 2003 па, менмен жасын. Енді сен жабыл. 2003 қойдың болмаса. 21-де. Менмен жасты айтып. Сосын мына... Сіз жасы жоқ қой. Лука Модрич бар.
Мен сияқты да жоқ қой мына жақта. жоқ мен Лукадан жастаумын дейсің. Лука совсем кәрі ғой дейді. Мына мысалға сол юнеспен болғандағы ойындағы схема тағы да бір қызық дүние маған ұнаған топ командаларға тән дүние ол ойыншылар арасындағы арақашықтық азайды. Олар азайды. Яғни қорғаушылар өте жоғары ойнайды. Ортада жаңа пространство аз болады. Топты тез тартып алу үшін. Сосын мына үш ойыншыны көрдіңіз бе? Бір-біріне жақын ойнайды. Беллингем, Арда, сосын жаңа кім Вальверде. Пушка верде, Вальверде дей ма? Винисиустың позициясы сол жаққа тартады. Ең бастысы мына кім Хаби Алонсо латеральдарды көп қосып ойнайтын болғандықтан, Вальверде тек сол жақта латеральға кедергі етпесе болған тек. Латеральға қосу үшін енді зона керек қой, кеңістік керек қой ашылу үшін. Кім Винисиусты кеңістікте пайдаланған жақсы көреді. Енді Винисиусты сол өзінің ойынына енгізіп, оның жақсы қасиеттерін пайдалану қазіргі кімнің Хаби Алонсоның басты нелер мақсаттардың бірі да. Мысалға соңғы ойындардағыдай Анчелоттың кезіндегі Винисиус арасында плеймейкерге де айналып кетті ғой. Барлығы Винисиус іздейді. Винисиус ортаға қарай ығысып, ары қарай Мбаппеге шығарып беретін қаншама комбинациялар болды, есімізде қалды барлығы. Мүмкін Хаби Алонсо да солай істейтін болар, кім біледі. Мүмкін плеймейкер ретінде Винисиус болып қалар. Мүмкін плеймейкер болмай жүгіртіп береді шығар оны алға қарай. Сен жаңа қорғаушылардың көңілін аудартып тұр өзіңе. Біздің жақта өздеріміз болып топты пастасып бір шабуыл жасаймыз деп. Былай резюме жасақ, қазіргі таңда Джуд Беллингемнің позициясы өзгерді. Одан кейін Арда Гюлер басқаша ойнап жатыр. Оған тек қана ойын уақытын емес, және бір мүмкіндіктер беріп жатыр ғой. Өз-өзін көрсету үшін. Мбаппе менің ойымша бұрынғы рөлде шығып жатыр. Оған максималды еркіндік беріп жатыр. Мына жақта Трент Александр-Арнольд әлі де осы чемпионаттан кейін, осы турнирден кейін біз ештеңе айта алмаймыз. Үш орталық қорғаушы, сол қапталы Фран Гарсияның орнына біреуді алатын шығар. Ана Бенфикадан керек жас жігітті қарастырып жатыр ғой. Трансфер аргентинец ба біреу. Ұмытып кеттім. Каррера ма? Гримальдо 2, короче. Дәл сол. Білмеймін, енді міндетті түрде бір қорғаушы керек болатын сияқты. Мен ойымша. Дени Хейсон сияқты бір жастау, оң қапталға. Оң қапталға олсын. Жоқ, оң қапталда емес. Ортада. Орталық. Ортадағы екеуі болады ғой. Оң қорғаушы. Оң жақта біреу. Вильям Салиба емес пе? Салиба. Оң жақта айтпай ақ қойық, сол жаққа бір латераль керек болады. Және де егер де бір кросс сияқты плеймейкер келіп қалып жатса, нұр үстіне ұру дұрыс па? Ондай бар ма қазір? Европада негізі қазір Крозный стилінде ойнап жүрген футболисттер кімдер бар мысалға? Крозный стилінде ортадан қиып тұрып пас беретін. Жақсы. Мен мысалға ешкімді айта алмаймын мысалға. Мүмкін Италияда бар. Кім? Италияда қандай жастар, таланттар? Комадан біреуді алсақ. Комада негізі Ника Пас бар. Реалдың түлі. Жоқ, Ника Пас жоғарыла ойнайды. Кімнің фабрикасының командасына шамалы жоғары ойнайды, шабуылға жақынырақ. Бірақ рөлі келеді, в принципе, оның. Басқа кім бар енді? Қазір еще андай ойыншы керек та андай, типа, міне 1-2 жылда дамып шығады деген сияқты емес. Қазір результат беретін ойыншы керек та. Қазір келіп, ойынды бірден қолына алатын бір ойыншы керек. Хаби Алонсо да ол да бір Пеп Гвардиола сияқты, Арне Слоттың командалары сияқты жартылай қорғаушылар 15 сондай 10 метрге пас беретін ойыншылар керек та. Просто 100 пас берсе, 100 пасын жеткізе алатын. Сондайлар. 40 метрге емес Тони Кросс сияқты. Сондықтан оған да мүмкін Арда Гюлерді жететін шығар. Бұл тек қана химияны таба ала ма, өз футболын қоя ала ма, және осы футболшыларға керек схеманы қоя ала ма. И төртінші мәселе тіл таба ала ма ойыншылармен. Жұлдыздармен. Негізі бүкіл жұлдыздар ғой. Мына жақта тек қана Фран Гарсия былай жүретін шығар. Тас атсаң жұлдыздарға тек деп айтады ғой, сондай ғой. Сонымен қатар тағы да бір маған ұнаған пікір, әлеуметтік желілерде оққан Чомини, Каваминга сияқты ойыншылар
Камавинга. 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 Қайтадан жүреді. Кавабанга. Дастан Каваминга дейсің. Қазір Камавинга. Хоп. Қайтадан басайық. Және де әлеуметтік желіде оқыған тағы да маған бір ұнайтын пікір. Камавинга. Сен жазамыз қазір. Қайттан десең. Каваминга жақсы. Каваминга туралы. Және де мен тағы да бір әлеуметтік желіде оқыған жақсы пікір маған ұнаған. Камавинга, Чуамени сияқты ойыншылардыңға Алонсоның келгені бұл ойыншылардың жаңағы эволюциясына айналдырып келуі мүмкін. Яғни Камавинганы бізде Чуамени ретінде жаңағы тіреуші жартылай қорғаушы ретінде білеміз ғой. Ал мына Хаби Алонсода ол еркін қозғалып жүреді да, бірсе тіреуші қорғаушы болып, бірсе орталық қорғаушы болып, сондай бір гибридный роль болуы мүмкін. Мен үшін Камавинга әлі де бір заплатка сияқты. Ойыншы болмаса бір сол қапталда қорғаушы. Менди, Фран Гарсия болмай қалса, ертең сол позицияда Камавинга шығады. Чуамени жарқат алып алса, ол жартылай тіреуіш қорғаушы ретінде шығады, рөлінде. Ертең Вальверде болмай қалса, Камавинга сол. Бұл проблема, ол Анчелоттың проблемасы болды. Ойыншының ашылып ойнап кету, мейлі қай чемпионат болсын, Қазақстан чемпионаты болсын, Испания болсын, Ресей болсын, ол барлығы бас бапкерге байланысты. Бас бапкер саған қаншалықты мүмкіндік береді, саған қаншалықты сенеді, және сенің қасиеттерің, бойындағы қасиеттерің ол бапкерге қаншалықты ұнайды. Соған байланысты. Мүмкін Анчелотти кезіндегі жаңағы затычка болып жүрген позицияларда болып жүрген Камавинга қазіргі кезде Алонсоның командасында басты рөл атқаруы мүмкін. Кім біледі? Уақыт өте келеді. Бұл барлығы енді Хаби Алонсоның қандай футбол ұнатады, қандай ойыншыларды ұнатады деген сұраққа жауап іздеп көру керек. Содан сол жауаптан келген не болады Камавинга мен Чуамени. Бірақ білмеймін, мен Чуамени маған бір қатты ұнай бермейді. Оның қасында Камавинганың деңгейі әлдеқайда жоғары сияқты көрінеді да маған. Себебі доп ұстау жағынан, техника жағынан, доппен жақсырақ жұмыс жасайтын сияқты болып көрінеді. Бірақ бір нәрсе болып тұр да, қазір переходный период болғандықтан саған бір қорғаушы рөлінде ойнай алатын, және де опорник рөлінде ойнай алатын ойыншы керек. Сондай транзит керек саған. Жоқ, кім келеді? Чуамени келе ма или? Чуамени көбірек. Камавинга келмей ма? Жоқ, ол да түсінікті, бірақ оған кішкене еркіндік керек. Ол дриблинг арқылы шабуылға допты тартады. Мен ойымша бұл Чуамени түсінікті. Неге қазіргі таңда шығып жатқан? Ардагүлер, мысалға мен Зальцбургпен ойында байқадым. Негізі графикада ойынның ең басында Ардагүлер емес, Вальверде шабуылшы болып тұрды. Бірақ матч барысында Ардагүлер керісін шабуылға шатты, Вальверде қайтадан өзінің орнына түсе қойды. Сондай жағдайлар көп болады. Бұл Испанияға ұқсас? ПСЖ-ның үштігіне ұқсас? Талқылаған кезде көрдік қой, ПСЖ-да ойнайтын ортасында үштік, Невиш. Бруно Невиш, Витинья. Үшеуі алмасып жүре береді ғой. Бұлар да солай алмастырып. Ұқсас соған. Мүмкін осы орталық үш жартылай қорғаушының бір-бірімен алмасып жүруі, бұл жаңа футболдың бір несі шығар, серпіні шығар. Жаңадан келіп жатқан. Мода дейді ғой. Мүмкін мода шығар. Сол моданы қазір ПСЖ қойды, мысалға қазір Реалда пайдаланатын болса, кейін басқа командаларға көше бастайды. Мүмкін. Бұрын қалай болатын еді? Шестерка. Жаттағушы ол топ тартып алатын, тек қана пас бере алмайды. Оның қасында шамалы топ тартып алатын, шамалы пас бере алатын, былай Нереба немесе бір ойыншы жүреді. Өзі ортасында десятка жүреді. Тек қана доппен пас бере алатын, топ тарта алмайтын. Негізі солай қалыптасып қалған футбол. Жастар түсінбейді, бірақ бұрынғы Миланды алсақ, Дженаро Гаттузо, Пирло, Амбразини. Амбразини, вот, кім бол, неге шығып отқанын түсінбейсің да. Амбразини, мына жылы Дженаро Гаттузо, бәріне түсінікті, боец, кәдімгідей сарбаз шығады қазір, Пирло, оның жанында шебер, и Амбразини үшінші. Фран Гарсия. Просто біреу болу керек, ол сен боласақ он адам шыға алмаймыз біз. Мына жақта да солай. Өйткені әрбір футболшыда оның бір керемет жақсы жақтары бар. Мүмкін пас, мүмкін. И ол, допустим, он қапталда бастаса,
сол қапталға барып басқа комбинацияларды осы флангқа әкеле алады. Мына ойыншы мына қапталға келсе, осы қапталда да басқа ойын өрнегін көре аламыз біз. Иә. Жалпы мен айтқан жаңа дүниеге мына осы үш ойыншы келеді негізінде. Не? Бірақ осы айтылған ойыншылардың ешқайсысын сен таза опорник деп айта алмайсың, ешқайсысын таза плеймейкер деп айта алмайсың. Барлығы әмбебап, жаңа қара жұмысты жасай алады, пас ойнай алады, дриблингтер де бар. Артында ғана Чуамени бар. Оның рөлі түсінікті. Болды. Ортада пример тұрады да, былай пас беріп тұрады. Сонымен қатар жарақаттар деген мәселені ұмытпайық. Ол болуы мүмкін, әсіресе былтырғы жылғы Реалға қарап түсінікті ғой барлығы. Қаншама қорғаушы болмай қалып, артта жалтақ қорғаныста жүрген жігіттердің бәрі артқа түсіп жүрді ғой. Ол да болуы мүмкін. Ол командадан ондай мәселе любой команда болуы мүмкін да. Қайталап айтамыз қазір. Негізі ойындар саны өсіп жатыр жылдан жылға. Оның үстіне мына клубтар арасында әлем чемпионаты қосылды. Оның бәрі нагрузка болады да. Сол себепті Реалға қорғаушы керек айтып тұрған сол ғой. Әсіресе топ клубтар Реал сияқты, Сити сияқты мүмкіндігінше ойыншыларды ала беру керек. Сондықтан Гонсало Гарсия ғана емес, тағы бір 2-3 ойыншыны көреміз. Ол өйткені Хаби Алонсо, Арбело жоқ, негізі академиядан келеді. Академиядан келетін. Өйткені ол Арбеломен жас қарым-қатынаста. Ол тағы да бір 2 ойыншыны тауып алады. 100%. Жарайды, ал мұнда тақырып кім кетуі мүмкін Реалдан? Айтып отқан Фран Гарсия. Эндрик кетуі мүмкін. Эндрик. Бұдан 100% кетеді. Минимум аренда. Аренда кетеді. Минимум. Бұдан бөлек кім бар тағы да кетеді? Бұдан бөлек кім кетуі мүмкін басқа? Ротацияға керек жақсы. Орталық қорғаушылардан біреуі кетеді. Жоқ, андай ойыншылар Алаба кетеді. Алаба. Менди. Менди. Туралы Менди. Родриго мүмкін. Родриго Арсеналға. Кетсе жақсы негізі. Жоқ, Арсеналды білмейсіз ғой енді. Былай, сен Дьокеришті 100 миллионға сатып атқанда, ана жақта Манчестер Юнайтед келіп отыр, Арсенал сындырып отыр, кәдімгідей спортингті 55 миллионды береміз, плюс 15 миллионды бонуспен бере саламыз сізге. Кәдімгідей 55 миллионға алып отыр ғой. Сол үшін спортинг таласып отыр. Ол Родригоны ала алмайды Реалда Арсенал. Қымбат қой Родриго. 110 миллион, 120 миллионға. Қайдан Арсеналда сондай ақша, қайдан болсын? Родриго сондай ақша тұрады ма? Сондай тұрады екен ака. Райс 100 миллионға сатып алды ғой Арсенал. Бірақ Райс түсіндім. Қазіргі таңда Родригоны алмайды. Мына жақта Дьокеришті алса, Дьокериш сондай қапталда да ойнай алады, ортада Лунин кетеді. Лунин кетеді. Лунин орнына біреу келеді. 100% кетеді. Эндрик, Лунин, Менди, негізгі Алаба мүмкін, е? Фран Гарсия мүмкін. Сол минимум 5-6 ойыншы кетеді. Олардың орын басатын ойыншылар керек дегенмен де. Екінші қақпашы керек бәрібір. Куртуа өзі жалғыз. Минимум 4 ойыншыны алады. Бірақ Хаби Алонсоға осы маусым жетіспейді. Бір маусым жетіспейді. Бүкіл жұмысты атқару үшін оған бір 2 маусым керек. Келесі кезеңде өткізу үшін. Мен бір қызық көрейік енді. Дүние тағы да мен ойлап едім негізінде қазір Хаби Алонсо келгеннен кейін бірден Байердан 1-2 трансфер болады деп. Бірден. Негізі нормальный дүние ғой. Гримальдадан бұрында болған командадан ойыншылар алып келу бапкерлердің негізі өзі стилі ғой негізі. Гримальда бола ғой, неге алмасқа? Негізі, неге алмасқа? Одан бөлек қорғаушылар. Джакан енді ала алмайды, Джакан, иә? Ол 30-да. Жарайды, қосылып қырққа жарайды. Ау! Қараңдар Джакан ала алмады деп тұр, Джака. Джака деген пенсионер ғой. Жайып тұр ғой, Джакан ала алмайды деп. Болмаса өздерің сөйлесе беріңдер. Жоқ, мен Дидарды тыңдап отырмын да, басында ойлап отырмын. Байерде кім бар, тағы да деп. Айтып отырмын, Джака келе алмайды де деп. Біреу иә десеңдер болады ғой. Қалқалғасың ғой мына жақта, айтып қалқалдым. Бонифейс Шик жақсы, Виртсті алмайды түсінікті Ливерпульге кетті, Гранит Джака Паласиос бар. Қапталда сол Гримальда мен Паласиос мүмкін. Болды, мен ойымша басқа кандидатура жоқ. Келе ма? Жоқ. Басқа кандидатура да жоқ. Кетіп жатыр ғой Баварияға. Кетті ма уже? Кетіп жатқан сияқты, білмеймін. Мен ойласа бірінші кандидат сол Тамен Гримальда ғой. Фримпон кетіп қалды. Ливерпульге.
кімді Патрик Шикті алмайды реалға 100%. Жоқ, оны істейді. Гонсало Гарсия одан да жақсы. Олар Бонифейс деген Сауд Арабияға примерно ақшаны беріңдер да болды мен ана жақта демала беремін. Жалпы енді керек дүниелердің барлығын айтып өттік қой, иә, негізі қалқыған айтпай қалдым деген жоқ па? Десең Сотта отырмыз ба енді негізі иә, енді керек ақпараттарды енді сіздер де өздеріңіз әлеуметтік желіде шығып жатқан ақпараттар реал туралы ол ресми ме бейресми ме әрине белгісіз, бірақ енді біз мына жақта оны аналитикалық талдауға қосу арқылы енді барынша реалдың осы бір ай көлеміндегі Хаби Алонсоның еңбегін сәл де болсын талдап көрдік, қандай өзгерістер болды деген секілді. Және қымбатты көрермен, міндетті түрде дәл осы шығарылым шыққаннан кейін сіздер жалпы өздеріңізде не байқайсыздар? Болашақта реалдан тағы қазір енді трансфер нәтижесі ашық. Кімдерді көріп қалуыңыз мүмкін? Оны да комментарийға жаза кетіңіздер. Және де міндетті түрде лайктарыңыз басыңыздар. Әрине Қазақстанда реал фандар өте көп. Сондықтан да бір-бірлеріңізді жіберіңіздер, көріңіздер, репост жасаңыздар, лайк басып, пікір жазыңыздар. Және бізде кезекті шығарылымдарды ары қарай тоқтамай шығара береміз. Мен әріптестер, мен бір ұсыныс жасайын. Бұл талдау ауқымды болу үшін Ла Лига басталсын. Ла Лига басталғаннан кейін Ла Лиганың бір 3-4 турынан кейін барып, тағы бір талдау жасайық. Отырып. Ендеше Дидар аға, Дүркен аға, сіздерге рахмет. Осындай позитивті көңіл күйде Реал кеше жеңілсе де, бүгін позитивті көңіл күйде Реал фандар үшін бұл дүниені шығарып отырмыз. Енді бағасын өздеріңіз берерсіздер. Сау, сәлеметті болыңыздар. Келесі студиялық бағдарламаларда кездескенше.